Қайырлы таң баршаңызға. Менің аты-жөнім Ахмет Берік. Осыдан бір 2 жыл бұрын ютубта, ВК-да болсын біраз сабақтар жүргізгенмін. Енді ол оқушылар уже бітіріп кетті ғой. Мүмкін қазіргілер көбісі мүмкін танымайтын да шығар. Сол неге қайтып оралдық. Енді мына карантиннің вирустың себебінен осындай бір неге келіп жатырмыз. Жағдайға айтатын мен бір-екі жаңалық сіздерге естігенде шығарсыздар. Мына ұлттық тест орталығы қазір өздерінің тестілеуін тегін қылып қойды. Кез келген оқушы кіріп, тегін ол жерден тест тапсырып талдай алады. Соны пайдаланып қалуларыңыз керек сіздерге. Өзі айтып жатыр енді кімнің тест орталығының директоры 70 нұсқа қосылды, жаңа есептер қосылды деп айтып жатыр. Енді шынымды айтайын, мен кеше кіріп көрдім, өзім тапсырып көрейін деп, сауаттылық пен математикасынан қарап шықтым. Ешқандай бір соншалықты жаңа есептер көрген де жоқпын. Ескендір сіз қосқан жоқсыз. Ана бұрышында бір нәрсе болады, там включить аудио деген ба, бір несі, бір кнопка болады. Егер телефонмен отырған болсаңыз, сабақ сақталады. ютубқа шығатын болады сабақ. Уайымдамаңыз, оны ютубқа мен салып отырамын. Так, сол мен қарап шықтым. Жаңа қандай есептер бар екен деп көріп шықтым. Сауаттылықтан мүлдем жаңа есеп көрген жоқпын. Менде өзі 4 кітап бар сауаттылық бойынша. 20 нұсқадан ешқандай есеп қайталанбайды. Сонда бір 80 нұсқа бар. 80 нұсқа ол 20-ға көбейткенде 1600 есеп. Сол 1600 есептің ішіндегі есептерді көрдім мен. Бір соншалықты жаңа есеп көрген жоқпын. Математикадан оны да ашып көрдім. Есептері, шынымды айтайын, жаңадан қосылған есептер өте аз. Мендегі есептер, ол есептердің қасында енді білмеймін, шығаруға тұратын есептер. Ал тест орталығындағы жүрген есептердің көбісі оңай екен. Ал мен жинақтаған есептер, олар енді кішкене внимание требовать етеді десек артық болмайтын шығар. Өзім бір жақсы құрастырылған, өзіме ұнаған есептер. Ал оңай есептерді мен мүлдем жинастырған жоқпын. Оңай есептерді алған жоқпын. Так, бастаймыз ба? Так, 2 минут өтті. Қазір тағы сәл күте тұрайық. Мүмкін 3 минуттай. Өйткені біз қазақ болған екен, сәл кешігетініміз бар. Сұрақтарыңыз болып жатса, бір нәрсе түсініксіз болып жатса, мынау конференция барысында, сабақ барысында қойсаңыздар болады бірден. Бірден қойып отырсаңыздар болады. Так, Ескендір неге кіріп қайтып шығып жатырсыз? Так. Кіріп жатыр оқушылар. 23-22 оқушы болды. Дауыс шықпай жатыр дейді. Дауыс шығып тұрған сияқты менің ойымша, өйткені менде көрініп тұр. Өйткені дауыстың шығып тұрған жайлы ақпарат маған келіп тұр. Егер кімде дауыс шықпай жатса, мынау егер телефонмен кіріп жатқан болсаңыз, мына бұрышта бір не бар, дауысқа қатысты. Сол жерде включить деген бір нүкте болу керек, бір батырмасы болу керек. Соны басып көріңіз. Басқаларға шығып тұрған сияқты, шықпай жатса, айтыңыздар. Мен чатта мына бұрышқа қойып қойдым, қазір қарап отыратын боламын арасында. Осы мынау есептерді шығарып, мен сіздерге осы есептердің шығаруын, яғни мынау бізде PDF форматта сақтап қоямын, шығару жолымен, сосын неге салып отыратын боламын. Әлеуметтік желіге
Так, 20. Так, дауыс жоқ дейді. Ескендір, дауыс болмай жатса егер. Мен жаңа айттым ғой. Так, мына жерге жазу керек болған екен, естімейді ғой. Так, дауыс естілмей тұр дейді. Тағы да кімге естілмей жатыр айтыңыздар. Бәрі жақсы дейді. Егер кімде дауыс естілмей жатса, так, бұрышта микрофонға басып қоса қойсыңдар ғой. YT в аудио деген батырма болу керек. Мен кімге жазып жатырмын? Барлығын жазып жатырмын ғой десем. Бұрышта YT в аудио деген болады. Соны басу керек болады. Так, жақсы, онда бастайық, өйткені уақыт кетіп бара жатыр. Сонымен бізде бүгін 25 есеп дайындап қойдым шығаруға. Олардың әрқайсысы әртүрлі тақырып. Не үшін? Өйткені барлық тақырыптарды қайталап отыратын боламыз. Тек қана геометрия немесе тек қана бір мәселе есептер емес. Барлығы әртүрлі тақырыптан алынған есептер. Жақсы. Сонымен алғашқы есеп бізде ол теңсіздікке байланысты екен. Так, мынау сіздерге қазір кедергі жасамайтын шығар. Мен видеоны өшіре саламын. Видеоны өшіремін. Видеоны өшіре салам. Так, кеттік. Мына жақтан әлі кіріп жатыр оқушылар. Сонымен бастайық. Ең алғашқы есеп. Бізге теңсіздіктер жүйесін шешуге арналған. Бастаймыз. Енді біз теңсіздіктерді шығару үшін бірінші не нәрсеге мән береміз. Мынау бізде кәдімгі интервалға арналған теңсіздік. Бірақ біз нені байқаймыз? X-тің алдында минус тұр. Мына жерде де минус тұр. 2 минус тұр. Сондықтан біз бөлшектің алымын да бөлімін де минус 1-ге көбейтіп, не істеуіміз керек? X-тің алдын, таңбасын алдын, оң қылып алуымыз керек. Сонда мен жоғары жақта минус 1-ге көбейтсем, X минус 8 болады. Астында минус 1-ге көбейтсем, X минус 1 болады. Енді таңба өзгере ма деген сұрақ. Мына таңба өзгермейді. Неге? Өйткені біз бөлшектің бөлімінде алымында көбейткендіктен ештеңе өзгермейді. Так, енді астында бұл дайын тұр, Мұнда өзгертетін ештеңе керек емес. Дәл осылай жаза салайық қазірше. Енді есепті шығаруға кірісетін болсақ. Қараңыздар, біз не істейміз? Жеке 0-ге теңестіреміз. Көп оқушылардың, осы Қазақстан мектептеріндегі барлық оқушылардың бір ауруы бар, мен өзім оқушыларым біледі. Мына интервалды жүйе қылып шатпайтындар бар да. Олай емес. Біз не істейміз? Кәдімгідей теңестіреміз. X минус 8-ді 0-ге теңестіреміз. Кәдімгідей X тең 8. X минус 1-ді 0-ге теңестіреміз. X тең 1. Мынау бізде жоғарыдағы теңсіздіктің екі түбірі. Сосын астындағыға да жеке-жеке теңестіреміз. X квадрат минус 4-ті плюс 4-ті 0-ге теңестіреміз. Қараңыздар. Енді біз бұл жерден түсінуіміз керек. X квадрат тең минус 4 болады қазір. X квадрат тең минус 4. Ал квадраттық функция ешқашан теріс мәнді қабылдамайды. Бұл жерден шешім жоқ. Және енді екінші не қалды? Екінші жақшаны X минус 9-ды 0-ге теңестіреміз. Бұл жерден X тең 9 шығады. Сонымен бізде қазір не пайда болды? Екі теңсіздік бар, екі жүйеге қойып, оларды шығаруымыз керек. Екі теңсіздік, жеке-жеке екеуін не істейміз? Біз бояйтын боламыз. Так. Кеттік. Үстінде бізде қандай сандар шықты? 1 мен 8 деген сан шықты үстінен. 1 және 8. Енді боялама, боялмай ма деген сұрақ.
боялады. Неге? Өйткені тең бар. Мына жерде айтпақшы, біз нені? Бірді боямаймыз. Неліктен? Өйткені бөлшектің бөлімінде тұр. Ал 8-ді енді біз не істейміз? Бояймыз. Өйткені бөлшектің алымында тұр. Так, үстінде, сосын таңба әрқашан біз плюс, минус, плюс деп қоямыз. Әрқашанда плюс, минус, плюс. Олай не үшін? Өйткені біз x-тердің алдындағы таңбаны әрқашан не істеп аламыз? Оң деп аламыз. Так, сонымен қараймыз. Таңба бізде 0-ден кіші мына жерде, көріп тұрсыздар. Сондықтан біз не істейміз? Минус аралықты бояймыз. Үстіндегі теңсіздіктің шешімі шықты. Астында бізде тек қана 9 бар. 9 деген мына жақта тұр ғой. Так, ол боялады. Өйткені одан басқа ешкім жоқ, тең бар. Одан кейін x минус 9 не? 0-ден кіші. Кіші деген сөз. Не деген сөз? Теріс аралықты мына жақты бояймыз деген сөз. Сонымен екеуінің де қиылысқан жері бізде көрініп тұр. Екі теңсіздіктің. Ол 1 мен ненің арасы? 8-дің арасы. Сосын 1-де байқасақ жақшасы жай болу керек, ал 8-де жақша тік болу керек екен. Сонымен есептің жауабы, так, менде мына жақта әлі оқушылар қосылып жатыр, қабылдап жіберейін. Есептің жауабы не болады екен? Нұсқасы 1-ден 8-ге дейін. Так, түсінікті болса, егер мен әр есептен кейін сіздер не істейсіздер? Плюс қойып отырсаңыздар жеткілікті. Мен біліп отыратын боламын. Сонымен бірінші есеп осындай, ешқандай бір ауыр есеп деп айта алмаймын. Келесі екінші есеп. Аудан табуға арналған есеп. Бұл өзі алғашқы функцияның тақырыбы. Алғашқы функцияда өздеріңіз білесіздер. Мен 3 түрлі аудан табуды қарастырдым. Бірінші, ол 3 түрі бар, аудан табудың. Біріншісі ол 2y және 2x беріледі. Екінші түрінде 2y 1x беріледі. Мына үшінші түрі. Бірде бір шек жоқ, яғни x-тер жоқ мына жерде. Мына жерде сызылып кетті. Так, сонымен жауап өшіп кетті. Мына жерде байқасаңыздар, бірде бір x жоқ. Біз не істейміз? Оны өзіміз табуымыз керек. Қараңыздар, оны қалай табамыз? Мына 2y-ті теңестіреміз мұндай жағдайда. x квадрат қосу 1-ді x қосу 3-ке не істейміз? Теңестіреміз. Сол кезде бізден x-тер шығу керек, яғни түбірлер. Енді бері қарай алып келетін болсақ, не болады бізде? X квадрат минус x минус 2 деген теңдеу пайда болады. Енді оны түсініп тұрған шығарсыздар қалай шыққан. Енді бұл жерде уақыт алмай қойып, бізде Вет теоремасы бойынша не дейді екен? 2 мен минус 1 деген түбірлер шығады. Енді бұл бізде мынау интегралдың шектері болады. Бізде мынандай аудандар табу үшін не істейміз? Енді ары қарай интеграл арқылы шығарамыз. Мынау x-тің үлкен мәні жоғарыға жазылады, минус 1 деген кіші мәні төменге жазылады әрқашанда. Енді не істейміз? Мына жерде біз 2y-ті бір-бірінен азайтамыз. Қайсысын азайтамыз бізге маңызды емес. ұбт үшін, яғни ұлттық бірыңғай тестілеу үшін маңызды емес. Ал егер бұл есеп әрине ертең аттестацияға келетін болса, бақылау кезінде, бұл кезде бұл есепті бұлайынан шығармайды. Бұл есепті шығару үшін сіздерге график сызу керек негізінде. Бірақ біз ұбт-да график сызып отырмаймыз, ол бізге ешкімге керек емес. Бізге есептің жауабына жету керек. Сонымен не істейміз? Мен мысалы бүйтем. Мына x квадрат плюс 1-ден, x квадрат плюс 1-ден мына нені азайтам? Минус x, түзуді азайтам, минус 3. dx деп не істейміз? Біз кәдімгі анықталған интеграл шығаратын боламыз. Сонымен шығарайық. Бізде не болады? X квадраттың алғашқы функциясы x куб бөлінген 3. Мынау 1-ден 3 азайтылғанда минус 2 шығады ғой. Оның алғашқы функциясы минус 2x. X-тің алғашқы функциясы x квадрат бөлінген 2. Деп, енді мына жерге шектерін қайтадан жазамыз. 2 мен минус 1-ді. Сонымен ары қарай енді шығарайық. Не істейміз? Енді 2-ні қойып шығамыз. Бірінші, мынау енді бізде Ньютон-Лейбниц формуласы бойынша кетеді. 3-тен 8 азайтылған 2-ні қойып жатырмыз. 4 азайтылған 4 бөлу 2. Ол 2. Мен қазір 2-ні қойып шықтым. Азайту. Енді не істейміз? Енді минус 1-ді қойсақ. Так, минус 3-тен 1 болады. Мынау қосу 2 болады. Так,
И мына жерде азайту 2-ден 1 болады. Көрінбей қалды ма? Сәл-сәл. Азайту 2-ден 1. Енді мына жаққа мен қайтадан жазамын қазір. Енді не істейміз? Мынаның үшін есептеп алайық. Не болып отыр мына жерде? 3-тен 8, азайтылған 6. Ана жақты ашайық. Қосу 3-тен 1, минус пен минус. Қосу 3-тен 1. Так, сосын азайтылған 2, қосылған 2-ден 1. Минус 1,5 дей салайын бұны. Түсінген шығарсыздар. Минус 2, қосу 2-ден 1. Сонымен не шығады ары қарай көрейік. 3-тен 8 бен 3-тен 1-ді қоссақ, 3-тен 9 ол бізде 3-ті береді. 3-тен не істейміз? 7,5-ды азайтамыз. Сонда шығатыны минус 4,5. Енді бізден теріс сан шығу мүмкін, оған мән бермейміз. Теріс сан шықты, шықпады дегенге. Өйткені маңызды емес. Бізде есептің жауабы мына санның өзі болады. Есептің жауабы 4,5 квадрат бірлік. Да, бізде енді қосылып жатқандар бар мына жерде. Міне осындай есеп, бұл ешқандай ауырлық туғызады деп айта алмаймын қазірше. Кәдімгі стандартный есеп, бұрыннан келіп жүрген есеп бұл. Так, түсінікті болса, ары қарай өздеріңіз білесіздер не істеу керек екен. Жақсы. Так, мен негізі шығарылған есептерге мынандай бір қойып отырамын деп өзімше ойлап едім кеше. Қалай көрінеді екен өзі. Так, шықты. Ары қарай кеттік, Үшінші есеп өте қызық есеп екен. Координат осьтердің минус 4-тен 0 және 0-де минус 4 нүктелерінде жанайтын шеңбердің теңдеуін табыңыз. Өте сондай бір қызық есеп. Қазір мен түсіндіру үшін сіздерге енді мына несін салу керек болып тұр бізге. Координаталық осьті салу керек. Қараңыздар, бұл есептің қызықтығы қай жерде? Мына дөңгелек, шеңбер, дөңгелек емес, шеңбер. Так, бізде мына абсцисса өсін және ординаты өсін қараңыздар. Минус 4-тен 0 деген мына нүктеде. Және мына жерде минус 4 бізде, и мына жер 0. Міне бізде екі нүкте. Минус 4-тен 0 деген нүкте мін тұр. Минус 4, 0-де минус 4 деген нүкте мына жерде. Осындай жанайтын болса дейді. Шеңбердің теңдеуін жазыңыз. Енді бізге шеңбердің теңдеуін еске түсірейік. Ол бізде x минус a-ның квадраты, y минус b-ның квадраты тең r квадрат. Мынау бізде шеңбердің теңдеуінің формуласы. Оны білетіндер шығармыз. Енді осы үшін бізде не керек? Бізге шеңбердің центрінің координатасы керек. А мен Б ғой бізде. Ал ол бізде мына жерде өздеріңіз байқап тұрған шығарсыздар. Міне тұр екеуі. Шеңбердің А-сы ол минус 4, X-і, ал Y-і ол тоже не екен? Минус 4. Міне Б бізде. А мен Б міне тұр. Радиус қаншаға тең екенде көріп тұрған шығармыз. Радиусы 4-ке тең. Сонымен кеттік. Шеңбердің теңдеуін жазатын болсақ. X минус 4 плюс 4 квадрат. Мынау да дәл солай минус пен минус плюс 4-тің квадраты. R квадрат 4-тің квадраты, радиус 16. Есептің жауабы бізде міне Е нұсқасында тұр екен. Міне осындай бір қызық есеп. Мұндай есепті өзім бірінші көрдім. Ешқандай, сонда особо қиын есеп емес, бірақ несін, графигін салып, мынандай не істеп жатқанын түсінсек болды екен бұл жерде. Ары қарай кеттік. 4-ші есепке келдік. Мынау түсінікті шығар. Онда жалғастыра беремін. 4-ші есеп бізде не дейді екен? Модульдік теңдеу берілген түбірлердің қосындысын табыңыз дейді. Так, модульдік теңдеуді шығару үшін бізде өте оңай, Біз не істейміз? Модульдан басқасын барлығын мына оң жаққа өткізіп жібереміз. 2x минус 4. Не істейміз енді? Мынаны екі рет ашамыз. Бірінші x квадрат минус 4x минус 4, бірінші теңдеу. Дәл осылай ашамыз. Так, енді шығарамыз теңдеу.
x квадрат мынау минус 6x болады. 4 пен 4 жойылып кетеді екен. X-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсек, біздің теңдеуіміз мынандай түрге келеді. Бұл жерден x тең 0 және x тең 6 деген екі түбір шығады. Сонымен бізде қазірше екі түбір бар, 0 және 6. Келесі екінші теңдеуіміз ол дәл осыны енді минус деп ашамыз. Яғни мына жақта 4 минус 2x. Енді бері қарай келетін болса ол x квадрат минус 2x минус 8 болады. Сонымен не істейміз бұл жерде? Бет бойынша шығара салатынымыз 4 пен минус 2. Сонымен осы түбірлерін қос дейді енді. 0 қосу 6, 6 қосу 4, 10, 10 азайту 2, 8 дейді. Так, мына жерде бізге неге шықпай қалды? Теңдеуінің түбірлерінің қосындысы. Ешқандай қате жібермеген сияқтымыз. Қате жіберіп қойдық па? 4 пен минус 2 болады. Мына жерде минус қой, дұрыс. Ешқандай қате жоқ сияқты. Жауабы меніңше түбірлерін қосқан кезде. Так, енді қараңыздар, дұрыс. Бұл жердегі өте маңызды нәрсе. Бізде мына жақта 2x минус 4 бар ғой, 2x минус 4. Сол оң сан болу керек. Өйткені бізде модуль ешқашан теріс санға тең болмау керек. Сондықтан қараңыздар, мына жерде біз минус 2-ні ала алмаймыз жауапқа. Өйткені минус 2-ні қоятын болсақ, мына жақтан өздеріңіз көріп тұрғандай, қандай сан шығады? Теріс сан шығады. Сосын 0-ді де жауапқа ала алмаймыз. Өйткені олда не болады? Минус 4. Теріс сан шығып қалады. Сондықтан есептің жауаптары ол 6 мен 4, ал 6 мен 4-тің қосындысы ол бізде 10-ды береді. Сонда есептің жауабы 10 болады екен. Сол жерін кішкене біз жіберіп алдық жаңа. Так, жақсы, ары қарай жалғастырамыз. Қазір мен жаққа әлі де кіріп атқан оқушылар бар сияқты. Жақсы. Бесінші есеп. Бізде не дейді? Теңсіздіктің ең үлкен бүтін шешімін табыңыз дейді. Жақсы. Бұндай есептерді, ең үлкен бүтін шешімі, ең кіші бүтін шешімі деген есептерді, есеп теңсіздіктің өзін шығармастан табуға болады. Ол қалай? Ең үлкені қойып көруге болады мына жерге. Теңсіздігінің ең үлкен бүтін шешімін тап десе, ең үлкен санды мынаның ішіндегі теңсіздіктің өзіне қойып көре саламыз. Егер дұрыс орындалса, онда есептің жауабы сол болады. Егер ол болса, ары қарай одан да кіші, солай қойып кете береміз. Енді біз шығарып үйрене салайық оны. Біз не істейміз? Жеке нөлге теңестіреміз. X кубты 0-ге теңестірсек, x тең 0 шығады. Ол жерден мына ішінен 0-ге теңестіреміз. X квадрат минус 8x қосу 7-ні 0-ге теңестіреміз. Бұл жерден вет бойынша 7 мен 1 шығады. Астында x-ті 0-ге теңестіреміз 0, x минус 3-ні 0-ге теңестіреміз, x тең 3. Сонымен, бұл жерде бізде қанша қараңыздар? 1, 2, 3, 4, 5 түбір шықты. 5-еуін де біз салымыз керек, өте маңызды бұл жерде. Біз қазір 5-еуін де не істейміз? Мына жерде саламыз қазір. Так. Сонымен, ең кішісі 0. 2 0 бар мына жерде, қараңыздар. 0, 0. Екеуін де салу керек міндетті түрде. Так. Одан кейін 1. Так, 1-ді бояу керек. Неге? Өйткені ол бізде бөлшектің қай жағында тұр? Алымында тұр, 7 мен 1. Так, одан кейін 3 боялмайды. Одан кейін 7. 7 енді бізде боялу керек. Так, 0, 0. Мен таңбаларын қойып шығамыз. Плюс, минус, плюс, минус, плюс, минус. 0-ден кіші деген сөз. Минус аралықтарды не істеу керек? Есептің жауабына алу керек деген сөз. Енді минус аралықтарды жауапқа алатын болсақ, біздің есептің жауабы, теңсіздіктің жауабы не болады екен? Минус шексіздіктен 0-ге дейін, 0-ден 1-ге дейін, және ең соңғы жауабы 3-ден 7-ге дейін.
Міне, мынау бізде есептің жауабы. Енді осы жауаптан түсінетініміз, бұл теңсіздіктің ең кіші бүтін шешімі ол 7 екен. Иә? Ол 7. Енді түсінікті сияқты. Ешқандай не жоқ, бұл жерде сұрақ жоқ. Так. Ары қарай жалғастырамыз. 6-шы есеп. Бұл бізде жүйе. Жүйе деппін ғой. Туынды екен, туындысын табыңыз. Так, мынандай есептерде біз бірінші мына функцияға мынандай қараймыз. X-тің n дәрежесі деген формула бар ғой, бірінші осыны қолданамыз. Алдына n түседі, дәрежеден 1 кемейді деген бар ғой, осы форманы қолданамыз. Одан кейін соңында косинус 2x-тен туындаласамыз. Сонда қараңызда не болады? 3 алдына түседі, 4 пен 1-ге 12 болады сонда. Косинус куб ол квадрат болып қалады. Енді косинус 2x-тен туындаласамыз. Косинус 2x-тің туындысы минус 2 алдына шығады и синус 2x. Иә? Сонымен мынаның барлығын көбейтетін болсақ, бізде ол жауап қай жерде? Мұндай жауап жоқ. Түсінікті, онда не істеген, иә? Қазір қараңыздар, не болып жатыр? Минус 12. Так, косинус квадрат 2x и синус 2x қой. Неге бұндай жауап жоқ? Өйткені бұлар не істеген? Мына жерден формулаға берген. Мына жерде мына 12-нің ішінен 1-2-ні формулаға лақтырып жібереді. Сонда 6 қалады. Так. Так, ондай жауап бізде что-то жоқ қой. Неліктен? Неліктен жоқ? Интересно. Так, 3 алдына түседі. Косинус квадрат 2x болады. Көбейтілген косинустың туындысы бізде минус 2 синус 2x. Иә. Енді формулаға беретін болсам. Иә. Рахмет, мына көрсеткендеріңе. Мына 2-ні мүлдем біз қарамай кетіппіз. 24. Онда қайтадан 12 болады екен. Так, мына жерден мен өшіре салайын. Қайтадан минус 12, дұрыс. Так, жақта синус 2x-ның формуласына берген кезде мына екеуінен бізде синус 4 шығады. Синус 4x и косинус 2x-тің біреуі не істейді екен? Қалып қойды екен. Сонда есептің жауабы Б нұсқасында. Мына 2-ні көрмей қалған екен біз. Түсінікті. Так, бұл есепте бізде не екен? Шықты. Так, ары қарай кеттік. 7-ші есеп. Өте оңай. Сұрақ өте оңай. Өспелі функцияны табыңыз. Так, өспелі функция деген бізде қай кезде аталады логарифмде? Егер оның негізі не болса, бірден үлкен болса. А деген ол мына жерде тұрады, негізі. Міне, 10 деген бірден үлкен өспелі функция, 5 бірден үлкен өспелі функция, және 8 бірден үлкен өспелі функция. Есептің жауаптары қалғанның барлығы қандай функциялар? Кемелі функциялар. Так, келесі аның қандай мәнінде мына теңдеудің 2 түбірі болатын табыңыз дейді. Бұл бізде қандай есеп? Параметрлі есеп деп аталады. Параметр бар есеп. Параметр бар есептердің қалай шығарамыз? Бұл бізде квадраттық теңдеу. Квадраттық теңдеуді еске түсіреміз. Қай кезде квадраттық теңдеудің бізде 2 түбірі болады? Егер дискриминант не болса, 0-ден үлкен болса, бізде квадраттық теңдеуден 2 түбір шығады. Ал енді мына жерден дискриминантты жазайық. А деген ол коэффициент сияқты, оған мән бермейміз. Сонымен дискриминант минус 6а-ның квадраты, минус 6 ол бізде b болып тұр. 36а квадрат азайтылған. Так, не болады? 4ac болу керек мына жерде. Так, 4 көбейтілген а-ның орнында 3а деген коэффициент тұр и мына жерде 13 тұр. Осы не болу керек? 0-ден үлкен болу керек екен. Сонымен істейміз мына жерден 36а квадрат минус 12 көбейту 13 дей салайын қазірше, өйткені оның бәрі жақшаның сыртына шығарайын деп тұрмын. Екеуінен 12а-ны шығарып жіберсек, не қалады? А минус 13 қалады.
Сонымен жеке нөлге теңестіреміз. А тең 0, А тең 13 деген бізде не шығады екен? Интервалға салатын екеу шықты 0 және 13. Плюс, минус, плюс. Сонда не болады екен? Бізде так 3А дейді. Аха, дұрыс. Байқамай жатырмын. Ана енді өшіріңіз қайтадан өзіңіздің. Иә. Рахмет. Осылай дұрыстап отырмасаңыз да. 3А, иә, дұрыс айтады. Онда мына жерде не болады бізде? Бөлінген 3 бар. Да. Сонымен бізде плюс таңбалар, яғни есептің жауабы екеуі бізде минус x-тен 0-ге дейін және мынадан плюс x-ке дейін. Минус x-тен 0-ге дейін. Тудым саған ауыршыға. Так. Так, мынау кімнің дауысы қосылды? 13-тен 13-тен плюс x-ке дейін дейді. D нұсқасы. Сонымен есептің жауабы C және D нұсқаларында. Түсінікті ғой, Так, жақсы. Ары қарай жалғастырамыз. 9-шы есеп. Арифметикалық прогрессияда 5-ші мүшесі 6-ға тең болса, онда мыналардың бәрін табыңыз дейді. Қызық есеп. Өте қызық. Бізде D деген нәрсе табу мүмкін емес, A1 дегенді табу мүмкін емес. Мұндай есептерде бізге осылай береді. Енді мен бұл жерден уже жауапты қанша болатынын түсініп тұрмын. 18 болады. Ол қалай? Қараңыздар. Мына индекстерін қосыңыздар. A2, A4, A9 қосқан кезде 15. Ал мынау 5. Ондан 3-ге өтсек, мынаған тең болады. Яғни 3A5 ол бізде мынаған тең болады. A2 қосу A4 қосу A9-ға тең болады. Неге ол тең болады деген кезде, мынаны ашсаңыздар, A1 қосу D деп сол кезде түсінікті болады. Мынау A5 деген ол A1 қосу 4D ғой. A2 деген A1 қосу D, A1 қосу 3D, анау A1 қосу 8D. Міне осыдан ашатын болсақ, мына жақта 3A1 қосу 12D шығып тұр. Ал мына жақтан A1 ол да 3A1 и D-ларды қоссаңыздар, не шығады? Ол жақтан да 12D шығады. Сондықтан біз мына екеуін тең деп сенім түрде айта аламыз. Сонда есептің жауабы 18. Болды. Ешқандай да қиындығы жоқ екен бұл жерде де. Келесі. Мынау қызық есеп енді. Қосындыны тап дейді. Былай қарағанда, мына жерде байқасаңыздар, шексіз кетіп жатыр. Осылай қосылып кете беретін болса, онда қосындыны тап дейді. Енді бұндай есепке қараған кезде бірінші кезекте ойға келу керек нәрсе ол, мен бірден нені ойлаймын? Шексіз кемел геометриялық прогрессия шығар деп ойлаймын. Қазір оны сондай ма, сондай емес па тексереміз. Так, 1 азайтылған косинус 30 градуста түп ас 3 бөлінген 2. Так, түп ас 3 бөлу 2. Так, мына жерде соның квадраты дейді. Бұның квадраты 3 бөлінген 4. Азайту куб дейді. Куб десен ағын қайтадан көбейтіледі ол, де. Так, ол бізде 3 түбір асты 3 бөлінген 8 болып кетеді. Яғни осылай не істей береді? Кете береді екен. Бұдан біз түсінетініміз, бұл шынымен де не екен? Шексіз кемел геометриялық прогрессия. Мынау бірдің қатысы жоқ. Неге? Бұл прогрессияның мүшесі емес, ол бірді отдельно қарастырамыз. Бізде мынау прогрессия мына жерден басталып отыр. Мына жерден бастап, былай қарай шексіз кемел геометриялық прогрессия кетіп отыр. Так, мынау былай қарай бізде шексіз кемел геометриялық прогрессия мына жерден бастап. Енді оның бірінші мүшесі бізде не болып тұр екен? Бірінші мүшесі бірінші тұрған сан минус түбір асты 3 бөлінген 2. Мынау бізде бірінші мүшесі. Ал Q оған көбейтіліп жатқан сан, так, бізде әлі қосылып жатыр осылай. Оған көбейтіліп жатқан сан, барлығына көбейтіліп жатқан сан, мынау мынаның өзі. Ол бізде
еселік болып тұр. Еселік бізде минус түбір асты 3 бөлінген 2 болып тұр. Егер байқасаңыздар, ары қарай, мына барлығына минус түбір асты 3 бөлінген 2 көбейтіліп жатыр. Сондықтан бұл бізде шынымен де шексіз кемел геометр прогрессия. Қосындысын табамыз енді қазір. Қосындысы S тең формула бойынша B1 бөлінген 1 минус Q. Так, формулаға салсақ, не болады бізде? B1, яғни минус түбір асты 3 бөлінген 2 бөлінген 1 қосу түбір асты 3 бөлінген 2 болады. Так, ортақ бөлім береміз. Ортақ бөлім береміз. Қазір 2 түбір асты 3 болады. Так, 2 жоғары қарай кетеді. Сонда үстінде қалатыны минус түбір асты 3. Астында 1 қосу 1 емес. Так. 2 жоғары кетті. Ортақ бөлім астына берген кезде 2 қосу түбір асты 3 болады. Так, кім бір нәрсе жазып отыр ма? Аны кім жазды? Бір жерден қате кеттік па біз? Қате жоқ сияқты ғой, Так, бізде мынандай шықты. Енді бізде не бар? Мына жақта 1 бар. Сол 1-ді мынаған қосуымыз керек енді қайтадан. Сонда бізде мына қосынды не болады? 1. Мынаны қосатын болсақ, минус түбір асты 3 бөлінген 2 қосу түбір асты 3 қылайын деп тұр ғой. Иррационалдықтан құтылып алу керек еді негізіне жерде бірінші мынаның ішінен. Иррационалдықтан құтылып ала салайық онда. Қараңыздар, бұл жерде иррационалдықтан құтылып ала салайық. Құтылу үшін біз не істейміз? Бөлшектің алымында бөлімінде 2 минус түбір асты 3-ке көбейтеміз. Сонда минус түбір асты 3 2 минус түбір асты 3-ке көбейтеміз. И мына жақты да 2 минус түбір асты 3-ке көбейтеміз. Сонда бізде А минус Б, А плюс Б деген формула бойынша не істейді екен? Астынан 4 азайтылған 3 1 шығады. Болды, үстінен мынау шықты. Енді біз не істейміз? Мынаны бірге қосамыз. Так, бұл бізде шықты. Минус түбір асты 3. 2 минус түбір асты 3 деген шықты ғой. Енді мынаған 1-ді қосу керек. Алдындағына 1-ді қосып жіберсек, бізде есептің жауабы шығады. Енді оны қосу үшін біз не істейміз? Қайтадан реттейміз мынаны. Так, қайтадан ашу керек болып тұр, Так, қателескен жоқпыз ба? Бір тексеріп алайық. Так, ашайық енді. Минус 2 түбір асты 3. Минус 2 түбір асты 3. Так, мына қосу 3, қосу 4 болады екен, Енді осы жерден 2-ні шығарады екен, жақшаң сыртына. Сонда 2 минус түбір асты 3 болу керек ішінде. Міне, есептің жауабы. Осында бір қызық есеп екен, Шексіз кемел геометр прогрессия, бірақ 1-дің өзі прогрессияға қатысы жоқ. Есеп шықты. Келесі. 11-ші есеп. Так, бізден дейді теңсіздіктің ең кіші бүтін шешімін табыңыз дейді. Ең кіші бүтін шешімін табу үшін есепті шығармастан қалай шығаруға болады? Ең кіші санды қойып шығарамыз. Мысалы, минус 3-ті қоямыз, минус 1-ді қоямыз егер болмаса. Солай кете береді. Біз шығарып үйренуіміз керек оны бәрібір. Өйткені бізде теңсіздіктерде әртүрлі сұрақпен келуі мүмкін. Мысалы, ең үлкен, ең кіші бүтін шешімдердің қосындысын тап десе, өзде жауап тексеру мүмкін емес болады. Сондықтан есепті шығарамыз. Бұндай есептерде, плюс 3 деген, ол көбейтілген 2-ның кубы деген сөз. Ол 8. Плюс 3-ті мен бірден дәреженің қасиеті бойынша жазып тастап жатырмын. Аға, бұл есептердің берілген параққа шығарып алуға бола ма дейді. Берілген параққа шығарып алуға бола ма дейді. Берілген, шығарып алуға болады, негізі неге болмайды. Так, 3 көбейтілген 5-тің x
дәрежесі кіші 3 көбейтілген 2-нің x дәрежесі қосу 5-тің x дәрежесі. Так, плюс 1 деген көбейтілген 5 деген сөз, 5-тің 1 дәрежесі көбейтілген кезде қосылады. Енді біз не істейміз? Так, мына 2x барларды бір жерге жинап қояйық. Так, бері қарай өткізсем, қараңыздар. Мына жерден менде 2-нің x дәрежесінің қанша шығады? 8-ден 3 азайтсақ 5 болады. Так, мынаны керісінше мына жаққа жіберемін. Мынаны мына жаққа, мынаның қасына алып келемін. Сонда 3-тен 5 азайтылады да 2 көбейтілген 5-тің x дәрежесі алады. Мына жерде. Так, мына жерде әлі қосып жатқан аушылар бар. Так, сонда не болады? Енді мен мынандай түрге келгеннен кейін, енді x барларды бір жаққа, сандарды бір жерге не істеймін? Топтастырамын. Қараңыздар. Мен не істеймін? Мен мына 2-ні, немесе мына 5-ті мынаның астына бөлем қазір. Сонда 2-нің x дәрежесі бөлу 5-тің x дәрежесі болады. Ал мына 5-ті мынаның астына бөлем. Мына жерге бөлем. Сол кезде 2 бөлінген 5 болады. Енді ары қарай уже түсінікті деп ойлаймын. Мына екеуінің несі бірдей ғой? Дәрежелер, сондықтан 2 бөлінген 5-тің x дәрежесі деп жаза салуға болады. Ал мынау сол 2 бөлінген 5-тің 1 дәрежесі өзінің. Қысқарады. Екеуі. Сосын қысқарып жатқан сан 1-ден кіші болғандықтан мына жерде таңба өзгереді, соны ұмытпаймыз. Мынау бізде есептің жауабы. Енді осының ең кіші бүтін шешімі қанша болады? 1-ден үлкен келесі тұрған сан әрине 2. Мына есептің жауабы бізде 1-ден плюс шексізге дейін осы аралыққа кіретін ең кіші бүтін шешім ол 2. Жауап 2. Шықты, бұл. Аны қойсам, міне сыймай қалады екен. Так, онда оны алып тастай салайын. Так. Келесі. 12-ші есепке келдік. Функцияның мәндер облысы. Так, функцияның мәндер облысы бізде тригонометрия функциялардың мәндер облысын мен өзім 3-ке бөлем. Соның мынау екінші түрі. Так, мына жақта тағы бір оқушы қосылып жатыр. 3-ке бөлем. Бірінші түрі ол синус пен косинус өзі келеді, мынау екінші түрі. Синус или косинус квадратпен келетін болса, біз косинустың орнына 0-ды и 1-ді қоя саламыз. Так, косинус 0-ны 0-ды қойсам, 2 көбейту 0 минус 1 шығады. Егер 1-ді қойсам, 2 азайту 1 шығады. Сонда бұл функцияның мәндер облысы. 1 минус 1-дің арасы болды. Есеп бітті. 0 мен 1-ді қоя саламыз. Квадратпен келетін болса, косинус или синус. Есе сақтау керек болады. Ал келесі 13-ші есеп енді бізде. Қайталап жіберіңізші жаңа есепті. Призманың толық бетінің ауданы табыңыз дейді. Толық бетінің ауданы дегеніміз барлық аудандардың. Жаңағы есепті қайталап жіберіңізші. Ал? Жаңағы есепті қайталап жіберіңізші. Так, 12-ші есепте мәндер облысы дейді. Қараңыздар, мәндер облысы косинус или синус квадратпен келетін. Мынаған қарап білеміз біз қай түріне жататынын. Бұл екінші түрі. Осы косинустың орнына 4x-ның қатысы жоқ, анықталып бұл жерде мәндер облысына қатысы жоқ. 0-ды қоямыз косинустың орнына. Сонда 2 көбейту 0-дің квадраты 0, 2 0 0, 0-ден 1-ді азайтсаң минус 1. И 1-ді қоямыз косинустың орнына. Сонда 2 көбейту 1-дің квадраты 1, 2-ден 1-ді азайтсаң 1. Ол есептің жауабы минус 1 мен 1-дің арасы болады. Понятно ғой есеп. Оңай есеп. Косинустың мәндер облысы косинустың өзінікі. Ол минус 1 мен 1-дің арасы. Дұрыс па? Сен минус 1-ді қойып көресің бірінші? Жоқ, минус 1-ді қойғаннан пайда жоқ қой, неге? Минус 1 мен 1-дің квадраттары бірдей. Сол минус 1-ді қойғаннан пайда жоқ. Түсініп ма енді? Болды, шығадар жақтан. Мен ағасымын. Енді қараңыздар. Негізі бұны былай шығармайды негізінде бар ғой. Енді мен өзімнің қанша 6-7 жыл болды АБТ-да жүргенмен. Сондықтан мен осылай шығара саламын. Негізі бұны былай шығармайды. Бұның шығару жолы мынау косинус квадратты дәрежесін кемітеді. Мына квадрат күйінде негізінде мәндер облысын таппайды негізі мектеп бағдарламасында. Ол былай болады. 1 қосу косинус 8x бөлінген 2 деп, мынандай квадратсыз түрге келтіреді.
Енді осы жерден біз түсінетініміз, бізде функциямыз қандай түрге келді, қараңыздар қазір. 1 қосу косинус 8х минус 1 ғой. Екеу жолат. Сонда бұл функциямыз қараңыздар қандай түрге келеді. Косинус 8х қоя. Ал енді мына жерде косинустың мәндері болса қандай? Минус 1 мен 1. Міне есептің жауабы. Деп шығарылу керек негізі. Бірақ енді біз бұлай отырмаймыз. Дәрежесін кемітіп, бізге есептің жауабын табу керек болса, тек есте сақтаймыз. Өзі тригонометриялық функциялар мәндері болса 3 түрде ғана келеді. Мынау соның екінші түрі. Квадратпен келетін түрі. 0 мен 1-ді қоя саламыз. Болды. Баста отпаймыз. Келесі 13-ші есеп. Суретте көрсетілген призманың толық бетінің ауданын табу керек. Ал енді призмаға мән берейік. Табанында не жатыр? Табанында тең бүйірлі үшбұрыш жатыр екен. Так, табанның ауданы уже бізде шығып тұр. Қараңыздар, табанның ауданын табатын болсақ, табанда үшбұрыш 2-ден 1 AH деген формула бойынша. Так, 2-ден 1 A деген 6, оған түсірілген биіктік 4 екенін көріп тұрмыз. Сондықтан бізде 12 шығып тұр. Так, бізде әлі бөгет етіп отырсын дейді. 12. Енді бізде мына жерде призмада 2 табан бар. Жоғарыда да бар, ол да 12. Сондықтан қазір біз уже не тауып тұрмыз? 24 деген санды тауып тұрмыз. Қараңыздар, мен уже есептің жауабын көріп тұрмын. Неге? Бірден мен оны айтып отырмын. Қараңыздар, 24 қосуы болады. Қазір мына бізге мына 3 несін табу керек? Бүйір бетінің ауданын тауып қосу керек қой. Так, қателесіп қалуым мүмкін, бірақ айтпақшы біз әлі. Бірақ енді мына жерде біз не істейміз енді? Бізге мына биіктігі керек, мына аш керек. Оны табу үшін, қараңыздар, бізде мына ар жағындағы мына жер керек болады. Так, мына жер 3 болады. 2-ге бөлініп тұр ғой. 4 пен 3 болса, мына жер бізде 5 деген сөз, онда 5 болады. Енді мынау бізде ар жағында байқасаңыздар не тұр? Тік бұрышты үш бұрыш тұр. Мына 60 градус, значит, мынау бізде 30 градус деген сөз. 30 градус. Так, енді ол нені байқаймыз? 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең 10 болады демек. Енді мынаны табу үшін 10-ның квадратынан 5-дің квадратын азайтамыз. Бізде мына жерден 5 түбір асты 3 шығады, 75 қой. Ол 5 түбір асты 3 деген. Биіктік табылды. Так, тағы да бір оқышы қосылып жатыр. Қазір мен қосасың. Так. 5 түбір асты 3, ол биіктік. Енді біз бүйір бетінің ауданын табуымыз керек қой. Бүйір бетінің ауданының формуласы ол қандай? Бізде PH. Так, табанның периметрін биіктікке көбейтеміз. Так, сонда 24-ке қосамыз 5 түбір асты 3. Көбейтілген табанның периметрі. Табанның периметрі бізде қанша? 5, 5, 6, 16. Сондықтан мен есептің жауабын бірден көрген себебім де сол. 24 қосылған, табан 2 табан ауданы үсті және асты, және мына 3 тіктөрт бұрыштың аудандары бізде 80 түбір асты. Есептің жауабы міне шықты. Түсінікті шығар деп ойлаймын. Призманың, жалпы кез келген нәрсенің толық бетінің ауданын табу үшін бізге сол призмада қандай жақтар бар? Үшбұрыштар болуы мүмкін, ол тіктөрт бұрыштар болуы мүмкін. Ол призманың түріне байланысты. Солардың бәрін аудандарын тауып қосамыз. Немесе қысқаша түрде призманың ауданын табу үшін ол 2S табанның аудандарын неге қосамыз? Бүйір бетінің ауданына қосамыз десек те болады. Жалпы формуласы толық бетінің ауданын табудың формуласы. Так, түсінікті болса плюс қоямыз. Жақсы. Бір оқушы қойды. Так, келесі. Қараңыздар, 14-ші есеп. Y тең ln(x) функциясы графигінің абсцисса өсім мен қиылысу нүктесінде жүргізілген жанамасының OX өсінің оң бағытымен жасайтын бұрышын табыңыз. Енді мына есепті оқыған кезде кейбір оқушылардың мынау ми қыртысында біраз реакциялар жүрген шығар. Не болып кетті деген сияқты. Өйткені мына жерде өте көп түсініксіз сөздер болуы мүмкін сіздер үшін. Ешқандай да қиын емес. Дейді, мына жерде айтып жатыр. Қараңыздар, бұл жердегі ең главный екі сөз, ол мынау абсцисса өсімен қиылысу деген жер бізге керек. И бұрыш деген сөз болды. Басқа сөздерге ешқандай мән берудің қажеті жоқ.
Ал енді абсцисса осымен қиылысу дегеніміз не? Есте сақтаймыз. Абсцисса осымен қиылысу дегеніміз ол y-тің 0 екенін білдіреді. Болды. Не үшін оны айтып жатыр? Бізге x0 деген нәрсе керек. Жанама деген есеп келді ма, онда бізге x0 керек болады. Міндетті түрде. Енді y тең 0 деген сөз мына функцияны 0-ге теңестір деп жатыр бізге. ln x-ті 0-ге теңестір дейді. Ол не деген сөз? X-тің 1-ге тең екенін білдіреді. Бұл жерде түсінікті. ln деген e-ның 0 дәрежесі, кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең. Міне x0 біздің. Ал енді бұрыш қайдан шығады? Жалпы жанаманың теңдеуін еске түсіріп жіберейік. Мен бір қайталап жібере салайын. Жанаманың теңдеуінің формуласы ол бізде мынау ғой. Иә? Бізде осы жанамадағы ең маңызды нәрсе ол мынау. Мына нәрсе ол ең, былайша айтқанда, жанаманың негізі. Бұл жанаманың теңдеуіндегі ең главный нәрсе осы. Не үшін? Өйткені бұл нәрсе бізде неге тең? Мынау туынды f'(x0) ол бізде не деп аталады? Екі түрлі аты бар. Ол бұрыштық коэффициент деп аталады. Бұрыштық коэффициент немесе бұл бізде көлбеулік бұрышының тангенсі. Так, мынау жер маған сәл-сәл ыңғайсыз болып жатыр. Так, көлбеулік бұрышының тангенсі. Көлбеулік бұрышының тангенсі. Тангенсі деп аталады. Есте сақтаймын. Екеуі бір нәрсе. Бұрыштық коэффициент те осы, көлбеулік бұрышының тангенсі де осы. Енді бізде осыны табу керек болып тұр. Газ бұрыш мынау альфа, ол осыдан шығады. Так, әлі де қосылып жатыр оқушылар. Енді не істейміз, қараңыздар. Біз мына функциядан туынды аламыз. ln x-тің туындысы ол бізде 1 бөлінген x. Енді осы жерге бағанағы біздің тапқан x0 1-ді қоямыз. Сонда 1 бөлінген 1 ол 1. Ал осы шыққан нәрсе бізде бұрыштық коэффициент деп аталады. Әрі бұл бізде тангенс альфа. Міне бұрыш қай жерден шығады, көріп тұрсыздар ма? Тангенс альфа 1-ге тең деген сөз бұрыштың қанша екенін білдіреді? 45 градус екенін білдіреді екен. Бұл есеп бітті осымен. Түсінікті болған болса, плюс қоямыз, түсініксіз болған болса, ары қарай қарай береміз. Так, мен байқап отқан нәрсе, жерде 2-3 оқушы ғана плюс қойып отыр, қалғандары түсінбей отыр ма деп ойлап жүрмін мен өзім. Аха, нәрсе. Енді жақсы болып жатыр. Так, ары қарай. 15-ші есеп, өрнектің мәнін тап дейді. Логарифм. Логарифмді еске түсіріп жіберейік. Так, 0,5 дегеніміз ол бізде 2-ден 1. Так, мына жерде түбір асты 32-ден 1 дейді. Окей, мына жерде уже түсінікті қанша шығатыны. Так, мына жерден мен бірден байқайтын нәрсем. Так, бірден байқайтынымыз. Бірден жазып кету керек. LG 1000 ол 10-ның 3 дәрежесі болғандықтан мына жерге 3 деп жазып кете саламын. Так, мына жерде тағы бір оқушы қосып жатыр. Ары қарай қосу мынаны аралас бізде, то есть бұрыс бөлшекке келтіріп қоя салайын. Ол 41 бөлінген 6. Ал енді қараңыздар. Мына жерде не шығады? Мына жерде 2-ден 1-ді мен жоғары көтере салсам 2, 2. Так, ананы онда да жоғары көтере салам. Бізде осындай логарифмде қасиет бар. То есть екеуінде орын ауыстырсаң ештеңе өзгермейді деген. Ары қарай, енді мына жерде не байқаймыз? 27 деген 3-3 дәрежесі ол логарифмнің алдына шыққан кезде қасиет бойынша 3-тен 1 деп шығады. Сонда қалатын не? Логарифм 3-3 ол 1. Ол бізге маңызды емес, керек емес. Так, 6-тан 41. Енді мына жерде де сондай нәрсе. Мынау 2 өзінің 2 дәрежесі ештеңе емес ол. Так, 32 дегеніміз ол 2-ның 5 дәрежесі. Мен аны асықпай көрсетіп жатырмын. Мен көбісі шап қойғанда шығар уже. Ал түбір асты дегеніміз. Так, кім біреу қосты даусын. Түбір асты ол бізде 2 дәрежені 2-ге бөледі. Мына жерде 2 бар екен білеміз ғой. Сондықтан логарифм 2-де 2 деген 1-ге тең болып кетеді. Бізде қалатыны 2-ден 5 ол жерден керегі. Сондықтан шығатыны 2-ден 5
қосу 3-тен 2 қосу 6-дан 41. Ортақ бөлім 6-ны беретін болсақ, мынаған 3 береміз 15, мынаған 2 береміз 4. Так, мына жақта 41. Так, қосылған кезде 60 шығатын сияқты, я? 60, 6-ға бөлеміз 10 дейді, есептің жауабы. Шықты. Так, түсінікті деп ойлаймын. Машаға логарифмді білмесеңіздер, бір қайталап алыңыздар. Бұл жерде тек қана логарифм дегеніміз осы дәрежемен жұмыс істеу деген сөз ғой, қысқаша айтқан кезде. Так, мына жақта біреулер әлі қосылып жатыр. Келесі 16-шы есеп. Бізде не туралы? X-ке қатысты шешіңіз дейді. Бұл жерден қарапайым айтқан кезде X-ті өрнектеп ал деген сөз ғой. Ал енді жақсыларды ашып тастайық. Так, X минус A минус B қосу 2X, 3X уже. Так, қосу 3A қосу B. Ар жақта 2A азайту B, азайту 2A қосу 5B. Так, енді X барлар мына жақта есептің жауабы либо D, либо E болайын деп тұр. 3-ке бөлеміз қазір. Так, 3X тең. Енді мыналарды реттейік. Жақсылап тұр. Так, мына жерде минус A тұр. Мына жерде 3A тұр. Қосқан кезде не болады? Мына жерде мына екеуі жойылып кетейін деп тұр екен. Минус A қосу 3A 2A. Демек, минус 2A болып барады мына жаққа. Так, мына жақта бізде не отыр? Минус B плюс B кетті. Мына жақта қосу 4B. Минус B 5B. Бұл есептің жауабы шықты. Қайсысы болды екен? Жауабы D. 3-ке бөле саламыз. Мұнда есептің жауабы 4B минус 2A бөлінген 3. Так, болды. Опа, 17. Мынау шықты ғой, айтпақшы. Шыққан болса, кетті ол. 17. Мынау қызық есеп екен, осындай бір есеп тауып алдым кеше. Гипербола мен және координаталық осьтермен шектелген фигураның ауданын табыңыз дейді. Өте керемет есеп. Бұндай есептерде біз бірінші не іздейміз? Шектерін іздейміз. Шектері көрініп тұр. Мына аудан қай жерде жатыр? Минус 3 пен ненің арасында? Мына жер бізде 0 ғой. 0-дің арасында жатыр, яғни. Уже түсінікті. Сосын тағы немен шектеліп жатыр дейді? Y тең 0-мен шектеліп жатыр, және Y тең мына жерде жазылып тұр. Так. Сонымен, бұл есепті уже бастай беруге болады. Қараңыздар, интеграл бағанағы біздің есепке ұқсап кететін. Шектері 0 мен минус 3. Енді қай функция жоғары жатыр? Бұл жерде мына фигура қарасаңыздар, мына жерде шектеліп жатыр. Ол Y тең 0 абсцисса өсі. Және мына функциямен шектеліп жатыр. Ол бізде гипербола. Кім бір жоғары жатыр? Әрине 0 жоғары жатыр. 0-ден азайтамыз нені? Мына астындағы функцияны. Гиперболаны азайтатын болсақ, 1 бөлінген x қосу 3,5. И минус 2-міз бізде не болады? Так. Минус 2-міз плюс 2 болады. Мынау dx деп ары қарай шығара саламыз. Так, кет. Так, сонда не шығады екен? Алғаш функция минус ln. Так, мынау 0-дің қатысы жоқ бізде. ln, так, x қосу 3,5. Міне, 1 бөлінген x деген функциялардың алғаш функциясы жалпы, бұл ln. Минус ln x плюс 3,5 қосу 2x. Так, әлі де қосылып жатыр оқушылар. Қабылдай салайын. Енді 0 мен минус 3-ті қою қалды. Қойып шыға салайық ал енді. 0-ді қойса. Ал? ln қайдан шықты? Алғаш функциясы. 1 бөлінген x плюс 3,5-дің алғаш функциясы ln болды. Сүреміз. Так, 0-ді қойсақ, қараңыздар, минус ln 3,5 қосу, 2-ке 0-ді қойсақ 0. Мынау бізде қазір не? 0-ді қойған кезде шықты. Енді азайту
формулада, и минус, қайтадан минус 3 қойсақ, ln. Так, ішіне қойған кезде не болады? 0,5 шығады. Көріп тұрсыздар, иә? И минус 3 қойған кезде, жақшаны жауып тастаппын ғой, жауылмайды қазір мына жерде. 0,5 и минус 6. Енді азайтамыз бір-бірінен. Сонда не болады? Минус 3,5 қосу ln 0,5 қосу 6. Так, қызық көп тұр. Қателескен жоқпыз ба? Қазір мен есептің берген мына жерде минус 2, иә, қателеспесем. Иә, минус 2. 0-ден азайттық, иә, мынандай болды. Алғаш функциясы 2x, дұрыс. 0 мен минус 3. Так, дұрыс, минус 3. Минус 3-ті қойған кезде 0,5, алдына минус сақталады, сосын қосылады. Так, минус 3-қа минус 6, плюс 6. Енді осы жерден бізге не істеу керек? Мына 2 ln-ді біріктіру керек бір-біріне, бірнесе қылып. Так, ондай бізде жауап жады көрмей тұрмын мен мына жерден. Мына жерден көрмей тұрмын. Так, жарайды. Бұл жерден андай болады, қараңыздар. 6 қосу ln 0,5 минус ln 3,5 болып тұр ғой. Ой-ой. Енді мына екеуі азайтылады да қазір бір-бірінен. Сөйтіп бөлінеді деген қасиет бойынша 6 қосу ln 0,5 бөлу. Түсінікті. Түсіндім. Так, 3,5 болады, е? Енді екеуі бөлінген кезде не болады бізде? ln 1 бөлу 7 болады. Есептің жауап шықты. Енді бұндай жауап неге жоқ? Өйткені мынау 7-тен 1, 7-нің минус 1 дәрежесі алдына лақтырып жібереді. Логарифм қасиеті бойынша. Міне, есептің жауабы шықты. Сен неге ондай жоқ десем, алдына минус беріп лақтырып жіберген екен. Так, міне осындай есеп. Қызық есеп, иә? Мен мынаны сол кешегі тестілеу орталығынан тауып алдым, өзі бір жаңа есеп екен. Ал қараңда бірден соны алып алдым жерге сіздерге түсіндіру үшін. Так, енді барлықтарына түсінікті болды деп айта алмаймын енді. Мүмкін түсінбей қалған жерлерімізде бар шығар. Бұл аудан табу алғашқы функцияның тақырыбы. Так, бағана есепке ұқсайды, біздің бағана есепке. Соның графикпен берілген түрі ғой. Бағана бізде 2y берілді ғой. Мына жерде соның графикпен берілген түрі. Екеуінің қатты бір айырмашылығы жоқ бір-бірінен. Түсінікті ма? Есептің берілгені, то есть шығару жолы. Так, все, кетті онда. 18-ші есеп. Так, вот, мынау қызық есеп. Маған өте ұнап тұр бұл есеп. Әдейі жазып алдым. Қараңыздар, жалақыны 2 рет көтергеннен кейін бастапқысынан 8-ден 15 есе артқан екен. Сосын арттырған кезде де жайған арттырмаған, қараңыздар. Екінші рет көтерілу пайызы біріншіге қарағанда 2 есе көп дейді. Ондай болса, жалақыны бірінші рет неше пайызға көтергенін анықтаңыз. То есть бұл жерде ешқандай пайыз жоқ, сіздер пропорциямен шығара алмайсыздар бұны. Шығаруға болады әрине, бірақ өте көп уақыт кетеді, қиын болып кетеді. Сондықтан бұл жерде мен сіздерге бір формула беретін, естеріңізде болса, маған қатысқан оқушылар өздері біледі, бізде қандай формула бар? Күрделі пайыздың формуласы бар, S2 тең S1 көбейтілген 1 плюс минус P бөлінген 100 деген. Иә? Мынандай формула бар. Так, бұл қандай есептерге қолданады? Сауаттылықта әсіресе бізде көбірек келеді болды. Хабардың бағасын 2 рет арзандатты, 2 рет қымбаттатты. Біріншісінде арзандады, одан кейін қымбаттатқаннан кейін соңғы бағасы қанша болды? Көтергеннен кейін матаның 5 метр матаның бағасы қандай деген сияқты есептерді кездестірген шығарсыздар сауаттылықта. Соның барлығына осы формула қолданады. Мына формула сосын өте мына есепке бізге
әсіресе өте қажет. Енді біз не істейміз? S2 деген соңғы баға, соңғы жалақы, бастапқы жалақы, P деген өзгеріп жатқан пайыз. Бұл есепке қалай қолданамыз? Қараңыз. S2 деген бізге айтып тұр, қараңыздар. Бастапқысынан 8-ден 15 есе артқан деген сөз. Онда S2-міз біздің бастапқыны 8-ден 15-ке көбейткенге тең деген сөз. Міне. Тең бастапқысы S, бастапқы жалақы S бола салсын. Көбейту. Енді қараңыздар. Бірінші бол қандай да бір пайызға көтерілді. Бірінші. Екіншісінде осыдан, осы пайыздан 2 есе көп болғанға көтерілу пайызы, яғни 2P болған. Көтерілді деген плюс деген сөз бізде. Егер жалақыны азайтқан болса, онда не болар еді? Минус болушы еді. Минус болар еді. Так, сонымен. Бұл жерге дейін түсінікті ма? Енді осыны шығару керек. Бізде S-тер не істейді? Жойылып кетеді. Сонда бізде P-ға қатысты не шығады екен? Теңдеу шығады. 8 бөлінген 15 тең. Ортақ бөлім берсек 100 қосу P бөлінген 100. Мына жақта 100 қосу 2P бөлінген 100 болады екен. Енді мына теңдеуді шығарып отырғанша орнына қоя салуға болады. Негізінде мысалы 25%-ды орнына қойып көре салсақ, мынандай 8-ден 15 деген не шығатын болса, егер бөлген кезде, онда есептің жауап сол болады. По-моему, жауап 25 болатын сияқты. Так, 100 қосу 25, 125 бөлінген 100. Так, мынаны қысқартатын болсақ, 25-ке не болады? 4-тен 5 болады. Так, көбейту мына жақта 150 бөлінген 100 болады. Мынаны 50-ге қысқартамыз. 2-ден 3 болады. Міне есептің жауап шығып тұр. Мынаны қараңыздар. Көбейтсек, так, мына қысқартқан кезде мына жақта 4, мына жақта қанша болды? 5 болды. 25-ге қысқарттым. Мынаны 50-ге қысқартам. Мынау 2, мынау 3 болды. 4 пен 2-ні көбейтсек 8, 5 пен 3-ті көбейтсек 8, міне шығып тұр. Есептің жауабы 25% екен шынымен де. Бұл теңдеуді шығарып отырып қажет емес, өйткені ол көп уақыт алып қояды. Түсінікті ма? Мына есеп. Окей, маған келіп жатыр. Жақсы. 19-шы есепке қараңыздар. Теңсіздіктер жүйесі шешіңіз дейді. Так, өте қызық екен. Енді астынан бастар едім есептімен, оңай жерінен. Так, 13-тен 11-ді азайтсақ, так, 2x болады. Так, 12-ні 2-ге бөліп жіберсек, бізде не болады? Мынандай нәрсе шығады. Так, x кіші немесе тең 6-дан. Видео сақталады, сақталады, YouTube-ға шығады. 6-тан кіші деген бізде жауаптар керек, сондықтан мен бірден біліп тұрмын, что мына екеуі бола алмайды жауап. Так, енді ары қарай бізге шығару керек болады. Енді мына үстіндегі теңсіздікті шығарамыз. Қандай әдіспен шығады үстіндегі теңсіздік? Әрине, айнымалы енгізу. Так, LG-ті А деп алсақ, не болады қараңыздар? А квадрат қосу 2А, 3-ті бері қарай алып келсек, минус 3 деген мынандай бізде өзімізге белгілі квадраттық теңсіздік пайда болады. Вет бойынша шығаратын болсақ, бұл жерде А1 мен А2 не болады екен? Минус 3 пен 1. Оны қазір интервалға саламыз. Так, минус... Так, минус 3 пен 1 плюс минус плюс таңба үлкен 0-ден көріп тұрсыздар. Сондықтан бізде мына аралық және мына аралық. Мына есеп, мына төмендегісі шығып қойды. Біз қазір оны мынамен қиылыстырамыз соңында. Енді мынау бізде мына теңсіздіктің жауабы емес, бұл А. Енді біз мына не істейміз? Мына жерге қараймыз да. А-ның минус 3-тен кіші екенін түсінеміз. Мына аралықтан шығады. Мына аралықтан шығатыны А-ның 1-ден үлкен екен. Енді осыны А-ның орнына LG-ті әкеп, қазір біз X арқылы жауабын шығарамыз. А деген LG-X кіші минус 3-тен. Так, бір теңсіздік, бір жауап. Мына жерден екінші шығайын деп тұр қазір. LG-X үлкен 1-ден. Кеттік. Мынандай теңсіздіктерді қалай шығарады? Анықтау облысынан бастаймыз. X 0-ден үлкен болу керек.
Одан кейін x кіші 10-ның минус 3 дәрежесі 0,1. Так. Сонда мына жерден бізде жауап шығады қандай? 0-ден 0,1-ге дейін. Мына жүйеден мынау шығады. Бір жауап шықты. Екінші жауап қазір бізде қандай шығайын деп тұр екен? Так, x үлкен 0-ден анықтау болса, x үлкен 10-ның 1 дәрежесі 10-нан болса, мына жақтан шығатын жауап қандай? 10-нан плюс x-ке дейін. 0-ден де мынадан да үлкен болады, 10-нан плюс x-ке дейін. Енді біз осыларды не істеуіміз керек? Жоғарыдағы теңсіздікпен қиылыстыруымыз керек. Так, жоғарыдағы теңсіздікпен қиылыстыруымыз керек. Мынамен. Енді қиылыстыратын болсақ. Так, не болады бұл жерде? Қараңыздар. Мынау айтады, жоғарыдағы 6-дан кіші дейді. X 6-дан кіші дейді. 6-дан кіші болса, мына жақ кеттімін. Төмендегі теңсіздік айтады. 0 мен 0,1-дің арасы дейді. И 10-нан плюс x-ке дейін дейді. Қараңыздар, міне. 0 мен 0,1-дің арасы дейді. Так, қиылысты екеуі, болды, есептің жауап шықты уже. Ал 10 уже қатыс болмай қалады, өйткені ол 6-тан үлкен болғандықтан ары қарай кетіп қалады. Есептің жауабы 0-ден 0,1-ге дейін. Жүйенің шешімі осындай болады екен. Ал. Керемет. Так, бір оқушы ғана түсінді, екеуі түсінді. 3 оқушы түсінді. Керемет. 27 оқушының ішінде 3 оқушының түсінуі өте керемет. Так, 5 оқушы, жарайды. 6 ал. 7, 8 түсінбесеңіз де плюс қоя беріңіз, сіз ешкім біліп жатқан жоқ па? Керемет түсінікті дейді. Жақсы. Плюс қоя берсеңізші, әйтеуір. Бәрі түсінікті деп мен ойлап қалайын. Так. Келесі 20-ші есеп. Геометрия. Так. Тік төртбұрышты пирамиданың табан қабырғалары тізбектес натурал сан болатын тік төртбұрыш дейді. Табаны егер пирамиданың көлемі 4-ке, биіктігі 6-ға тең болса, табан қабырғаларының сан мәндерін анықтаңыз дейді. Есеп. Так, қалай? Оңай деп те айта алмаймын, қиын деп те айта алмаймын. Так, пирамида табанда не жатыр дейді? Тік төртбұрыш жатыр дейді. Мынандай тік төртбұрыш жатыр. Так, пирамиданы толықтай салмай қояйын мен. Так, енді түсінікті, былай қосамыз. Көлемі 4-ке тең дейді. Көлем 4-ке тең және биіктігі 6-ға тең дейді. Енді табаны тік төртбұрыштың қабырғасы тізбектес орналасқан. Так, мынау админ дейді. Маған админ кірейін деп жатыр. Жақсы. Не істейміз? Мен мысалға жауаптарын тексере салайын десем, тексеріс салсам бола ма? Мысалы 1 мен 2 деп тексеру, немесе 2 мен 3 деген сияқты тексеріп көре салуға болады, немесе бұл есепті шығара салуға да болады, ешқандай қиын емес. Негізі шығару үшін біз былай шығаруымыз керек. Мына бір қабырғасы x тізбектес десе, одан кейін тұрған сан бұл x плюс 1. Біз осыны алып, мына екеуіне теңестіруіміз керек. Так, жақсы. H бар, есеп шығара салайық. Көлем дегеніміз не болды? 3-тен 1. S табан көбейтілген H екенін білеміз. Осында қоя салайық. Сонда көлемі 4 тең болады. 3-тен 1. Табанның ауданы, табанда не жатыр? Тік төртбұрыш. Сондықтан оның ауданы AB, яғни x көбейтілген x плюс 1. Көбейтілген биіктік 6. Так, 3-пен 6 қысқарса, бізден мына жаққа шығатыны 4. Так, 2x, x плюс 1. 2 мен 4 қысқарып жіберсек, 2 тең x квадрат қосу x, былай қарай алып келсек, x квадрат қосу x минус 2 тең 0. Виет бойынша шығатыны минус 2 мен 1. Ал енді минус 2 деген қабырға жоқ бізде. Сонда ені 1-ге тең, ұзындығы 2-ге тең болатын тік төртбұрыш екен. Болды. Есеп easy десек болады. Пирамиданы мен толық салған жоқпын, бұл бізге керек емес. Так, ары жалғастыра берсек қалай болады екен? Есеп шықты, Так, қойып қойыңызшы.
Так, 21 не дейді екен? Теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. О, тағы да бір теңсіздіктер жүйесі. Так. Так, ойша шығарып тастайтын болсақ, бұл не болады бізде жауабы? Мынандай жауап мынау. 2-ден минус шексізге дейін деген сияқты жауап вообще жауап болмайды сияқты, уже түсінікті. Бұдан менің көретінім жауап Д сияқты. Енді мен қазір ойша шығарып көріп жатырмын. Ал енді оны шығарайық. Шығару үшін енді бізде біраз нәрсе бұл жерде орын алайын деп тұр. Біріншіден, анықталу облысынан басталады есепті шығару. Анықталу облысы біріншіден, бірінші логарифм анықталу облысы x квадрат минус 4 нөлден үлкен болу керек. Одан кейін астында кішкентай логарифмді көріп тұрған шығарсыздар, x квадрат минус 1 нөлден үлкен болу керек. Үшіншісі анықталу болса, ол 2x плюс 2 не болу керек? Нөлден үлкен болу керек. Мына үшеуі бізде ол анықталу облысы жай ғана. Есептің өзіне келген жоқпыз әлі біз. Анықталу облысын бірінші өзін жеке шығарып ала салайық. Не болады? Мына жерде x тең плюс минус 2. Так, мен бірден шығарып кете берсем, ренжімейтін шығарсыздар. Так, минус 2 и плюс 2 плюс минус плюс. Так, нөлден үлкен болса, менде мына екі аралық болып тұр. Астындағы теңсіздіктен минус плюс минус 1, дәл осындай минус 1 плюс 1. Так, плюс минус плюс қай жақта алам? Плюс аралық алам. Так, одан кейін мынау айтады, ең соңғысы минус 1-ден үлкен дейді. Үшіншісі, так, минус 1-ден үлкен болса, демек менің анықталу облысым 22-ші есептің жауабы 4-тен 1 дейді. Керемет. Менен бұрын шығарып қойып. Так, сонымен біздің анықталу облысымыздың өзі 2-ден үлкен сан шығып тұр да, қараңыздар. Анықталу облысы 2-ден үлкен. Так, мынау точно боламайды. Міне, түсініп тұрған шығарсыздар. Так, мына жерде мүмкін плюс шексіздік шығар деп ойлап отырмын, өйткені 2-ден минус шексізге дейін деген өтірік нәрсе ғой. Егер ол минус шексіздік берілген болса, есептің жауабы шынымен де минус, онда ол қате, дұрыс емес деп біз бірден нені d-ны белгілей берсек болады, негізі смело. Жарайды, енді дәлелдейік, шынымен d бола ма, болмай ма? Так, шығарайық енді. Есепті шығару үшін біз логарифмдер қысқарады, не болады? Шығатыны үстінен x квадрат минус 4 кіші немесе тең 5. Астында 9 бен 9 қысқарады, 6 мен 6 қысқарады. X квадрат минус 1 кіші немесе тең 2x плюс 2 деп біз енді теңсіздіктің өзін шығаруымыз керек болады. Так, үстінде не шығып жатыр? X квадрат минус 4 минус 5. 4x емес, минус 9 ғой, все, понятно, хорошо. Онда минус 9 деп жаза салайын бірден жерде. Минус 9, немесе тең 0-ден окей. Мына 3 деген уже көрініп тұр, бізде жауап түсінікті сияқты. Так, астында вет болайын деп тұр, x квадрат минус 2x минус 3 кіші немесе тең 0. Бұл жерден де минус 3 шығып тұр. Жауап уже да точно болады. Ал енді не болатын мына жақта мен бірден шығарып кете берейін. Так, үстінде плюс минус 3 шығып тұр, минус 3 пен плюс 3 шығып тұр, и таңба 0-ден кіші. Так, мынаны бояп тастадық. Астында, так, шығарсақ не шығады ол жерден? Вет бойынша 3 пен минус 1. Так, 3 пен минус 1 шығады. Так, и ол жерден де 0-ден кіші мынау болады. Сонымен мына теңсіздіктің өзінен, екіншісінен минус 3 пен 1-дің арасы шығады. Енді 10 алып кеп, мынамен қиылыстыратын болсақ, анықталу облысымен. Анықталу облысы бізде не деп тұр? 2-ден плюс шексізге дейін шығып тұр ғой анықталу облысы. Ал мынау бізде не дейді? Минус 1-ден дейді 3-ке дейін дейді. Анықталу облысымен қиылыстырсақ, соңында сонда жауабы 2-ден 3-ке дейін екен, түсінікті жауапты. Түсінсеңіздер де, түсінбесеңіздер де енді осы бар. Жиырма екіні уже шығарып қойды кейбір оқушылар. 4-тен 1 дейді. Керемет.
Енді шығара салайық. Бізде не болады? Мынау 2-нің x дәрежесін 2-нің 1 дәрежесіне көбейтсек плюс 1 көбейтілген 5-нің x дәрежесі үлкен 200-ден. Так, мынау 10-ның x дәрежесі болады. 2 мен 5 көбейтіледі. Так, мынау 100. Онда x тең x үлкен немесе x үлкен неде болады? 2-ден болады, 200-ді 2 бөлемін. 2-ден үлкен сан ол кім бізде? Ең кіші бүтін тең бар екен ғой, кешіріңіздер. Онда ең кіші бүтін шешімі бұның 2. Сонда логарифм 16 негізді 2 болатын болса, дұрыс, 4-тен 1 болады. 16 деген ол 2-нің 4 дәрежесі, алдына 4-тен 1 болып шығып кетеді ғой. Онда мына жақта 2 мен 2 қалады, ол 1-ге тең. Дұрыс жауабы 4-тен 1. Дұрыс шығарып қойған екенсіздер. Есеп шықты. Так, келесі 23 не дейді екен бізде? Пирамиданың табан қабырғасы 10 дейді, шаршы бүйір қырығы осындай болса, бүйір жағын апофемасының ұзындығы өте оңай есеп, бірден шығады қазір. Пирамиданы сала салайын, қисық болып тұр сәсіл, ренжімеңіздер. Так, бұны шығару үшін бізге мынау бір бүйір қырын салсақ жеткілікті. И бізге не дейді? Апофема. Апофема дегеніміз ол не нәрсе? Ол мына бүйір қырына түсірілген биіктікті айтамыз, мына жерде айтамыз. Бізге мынау керек болып тұр. Так, енді қараңыздар, табан қабырғасы шаршы 10 см болса, оның жартысы мына жер 5 болады. Бүйір қырық 13 дейді. Енді түсініп тұрған шығарсыздар. Так, кім сөйлеп жатыр? Так, Есімхан дейді. Сұрақ па? Әлде байқамай қош жеріңізге. Так, сонымен жауап 12. Апофеманың ұзындығы ешқандай қиын есеп емес. 24. X, Y, Z сандар арифметикалық прогрессия құрастырады, және олардың қосындысы 15 дейді. Ал мына сандар, мына жақтағы тұрғандар геометриялық прогрессия құрайтын болса, осы сандарды тап дейді. Енді есепті шығарудың ең оңай жолы, ең тиімді жолы ол жауапты тексеру. 4, 5, 6 бола ала ма, бола алмай ма? Тексеріп көреміз, мына жаққа қойып көреміз. X плюс 1, 4-ке 1-ді қоссақ 5. Так, Y плюс 4, 5-ке 4 қоссақ 9, но уже ұнамай тұрмаған, өйткені геометриялық прогрессия құрап тұрған жоқ сияқты. Так, Z 6-ға 19 қоссақ 25. Ну, жауап А емес. Дәл осы сияқты не істейміз? Тексеріп шыға саламыз. 0, 5, 10 дейді. Бола ала ма? Так, 0-ге 1-ді қоссақ 1, 4-ке 1-ді қоссақ 9, 10-ға 19, 29. Геометриялық прогрессия бола алмайды. Так, 1-ге 1, 2, 5-ке 4, 9, 2, 9, уже дұрыс емес, 26 болып кетеді ағарай. Так, 2, 5, 8 дейді. 2-ке 1-ді қоссақ 3, 5-ке 4-ді қоссақ 9, 18, 9, 27 болады, міне жауап. То есть, мынау жауап болатын сияқты, енді мынаны тексере салайық. 26-ға 1-ді қоссақ 27, 5-ді қоссақ 9, минус 6 дейді, минус 16, 3, міне дұрыс, керісінше шықты. Кембелі геометриялық прогрессия, мына жағына өспелі геометриялық прогрессия шықты. Болды, жауап шықты. Енді ең соңғы есеп қалды. Так, соңғы есеп қалды. 25. Так, не дейді? Синус альфа берілген дейді, және бізге ширек беріп қойған, қай ширек екенін түсінікті шығар. Бірінші ширек 0 мен 90 градустың арасында. Бізге 7 тангенс 2 альфа мен котангенс 24 котангенс 2 альфаның өрнегінің мәнін табыңыз. Так, тағы сабақтар бола ма дейді. Әрине болады. Біз ары қарай осы сабақтарымызды жалғастыратын боламыз. Қай күні болатынын мен сіздерге алдын ала айтамын. Оны біліп отыру үшін, Инстаграмға тіркеліп қойсаңыздар болады маған, немесе YouTube каналына мен тоже айтып отырам, қай күні болатынын. Так, сонымен, наш есепті шығару үшін маған бірінші мен косинусын тауып алатын сияқтымын бірден. Қараңыздар, косинус альфа неге тең болады? Косинус альфаны табу үшін екеуінің бөлімі бірдей болады әрқашан. 5 болса 5 болады. Үстін табу үшін былай істей саламыз. Астындағы 5-тің квадратынан үстегі 3-нің квадратын азайтсақ, 16 түбір астында, то есть 4. 5-тен 4 бізде косинус альфа, таңбасы қандай оның? Таңбасы 10 болады. Неге? Өйткені бізде не берілген жерде? Бірінші ширек берілген. Ал бізде бірінші ширек. Ал енді мен тангенс альфаны тауып аламын.
тангенс альфа тең болады синустың косинусқа қатынасы ауысып кетеді. Так, міне. Менде тангенс альфа бар, 4-3. Енді қараңыздар, маған тангенс 2 альфаны табу үшін не керек? Тангенс 2 альфаның формуласын еске түсіретін болсақ, 2 тангенс альфа бөлінген 1 минус тангенс квадрат альфа. Так, орнына қоямыз 4-3-ті. 2 көбейтілген 4-3, 2-ден 3 болады. Ары қарай. Астында мынаның квадратын дейді, 16-тан 9-ды азайт дейді. Жарайды, сонда не болады? Нәтижесінде 2-ден 3 көбейту 16 жоғары кетеді, астында 7 қалатын сияқты. Қателесіп кетсем айтасыздар. Так, 7-ден 24 шығып тұр. Так, ал енді орнына қойсақ. 7 көбейтілген тангенс 2 альфа ол 7-ден 24. Кетті 24. Ал котангенс дегеніміз, ол осының керісіншесін ала салсақ болады. Просто 24-тен 7. Екен білесіздер, тангенс пен котангенс екеуіне кері бір-біріне. Мына екеуіне қысқарайын деп тұр, 31 деген жауап бар болса, онда ол точно жауап сол болады. Сонымен есеп шықты. Так, есеп түсінікті сияқты. Енді жаңа бізде бір не үзіліп қалды сабағымыз, сол жері кішкене ыңғайсыз болды, ал былай барлығы дұрыс болған сияқты. Сұрақтарыңыз болса, енді қандай да бір қойсаңыздар болады. Енді точно аудионы қосып қоя беріңіздер. Сабақ есептер өте қызық болған сияқты. Мұндай есептерді мүмкін сіздер кездестірмегенде шығарсыздар. Өйткені мен бұны теріп алғам. Рахмет, бәрі түсінікті және қызықты дейді. Жақсы, онда сіздерге қызық болса, ол маған тағы да осындай сабақ өтуге шабыт береді. Геометриялық есептер көбірек болса дейді. Әрине, мен геометриялық есептерді әрине менде и так өте көп. Ең қиын есептер негізінде ол геометриялық есептер. Келесі сабақта көреміз. Барынша мен енді есептерді кезек алып отырмын. Менде шамамен қоссам 270, ана жақта сондай 550 де есеп бар барлығы. Енді соның барлығын шығарып шығуымыз керек болады. Осылай. Так, сосын менен ағай сол есептерді беріңізші, мен шығарайын деген сияқты есептер бар екен. Оқушылар бар. Енді мен ол есептерді бермеймін. Солай ойлап отырмын, өйткені біз ол есептерді өзіміз талдаймыз, өзіміз шығарамыз. Енді мен осы есептердің шығарғандарымызды бүгінгі сақтап қоямын. Дәл осылай сақтаймын. Соны неге қоям? Жаңа сабақтың астына сілтемесін қойып қоям. Сол жерден осы документті, мынау құжатты жүктеп аласыздар шығару жолын. Так, соңғы есепте дейді, косинус 5-тен 4 қалай шықты дейді. Бізде формула бар емес па? Тригонометрияның негізгі теңдігі синус квадрат альфа қосу косинус квадрат альфа тең 1 деген. Осында қоя салсақ, шығатын сияқты, түсінікті сияқты. Есептің несі. Так, қазір. Так, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Жоқ болса, онда осымен бүгінгі сабақты аяқтаймыз. Баршаларыңа рахмет қатысқандарыңа. Сау бола беріңдер, аман болыңдар. Так, біреу чатқа жазған сияқты болды ма? Проценттің формуласы қандай кезде қолданылады дейді. Проценттің формуласы ол 2 рет қымбаттады, 2 рет арзандады.
немесе бірінші рет қымбаттап сосын арзандады деген сияқты, 2 рет арзандау, 2 рет қымбаттау деген сияқты есептерде қолданылады. Жақсы, баршаңызға рахмет, сау болыңыздар.